Атырау облысына жаңа әкім тағайындалды. Мәжіліс спикері болған Бақтықожа Ізмұхамбетовтың орнына Батыс Қазақстан облысын 4 жыл басқарған Нұрлан Ноғаев жайғасты. Ал Нұрлан Ноғаевтың орнына Орал қаласының әкімі қызметін атқарған Алтай Көлгінов тағайындалды. 2013 жылдан бері Оралды басқарған Алтай Көлгінов еңбек жолын бас прокуратурадан бастапты. Болашақ бағдарламасының түлегі. Тіпті бұл бағдарлама бойынша қала мен облысты басқарған алғашқы түлек. Бірнеше жыл әділет министрлігінде, президент әкімшілігінде қызмет атқарған. 2012 жылдан 2013 жылға дейін Батыс Қазақстан облыс әкімінің орынбасары болған.